Түркістандық полицейдің жедел әрекетінің арқасында темір жол көпірінен секірмек болған орта жастағы әйел құтқарылды. Қызмет бабымен қаладағы екі мөлтек ауданның арасын жалғап тұрған үлкен темір жол көпірінің аумағында жүрген тәртіп сақшысы көмек сұрап айқайлаған дауыс естіген. Өткелдің жиегінде адам ілініп тұрған көрген ол дереу қол ұшын созуға асыққан. Бейбіт күннің батыры атанған полицей жайлы алдағы сюжеттен көріңіздер. Бауыржан Саржанов оқыс оқиға орын алған күні дәл сол маңында жұмыс бабымен жүреді. Тәртіп сақшысы көпір маңынан шыққан дауысқа бірден назар аударған. Темір жол үстіндегі өткелге жүгіріп барғанда бірінші көпірден секіруге оқталып тұрған әйелді байқайды. Өз-өзіне қол жұмсамақ болған әйелдің жанындағы сіңілісі жарасыздықтан өзгеден көмек сұрап айқайлап тұр екен. Мәселені бағамдап жатпастан бірден әйелді аман алып қалуға тырысады. Оны сөзге айналдырып, мұндай қадамға баруға болмайтынын, отбасы ұрпағы үшін керек екенін айтып, жақындап келіп құшақтап ұстап алып көпірден секіріп кетуге мұрша бермейді. Сөйтіп ержүрек полицей әйел ғана емес, бір отбасын қайғы қасіреттен сақтап қалады. Жалпы адам өміріне араша түсу әрбіріміздің азаматтық борышымыз, дейді тәртіп сақшысы. Сол әйелге қарап ұмтылып жүгірдім. Ол әйелге жетіп барып әйелді құтқару мақсатында ол әйел кісіні құшақтап алдым, көпірден секірмесін деп сабырлыққа шақырып, ол азаматшаны қауіпсіз жерге, яғни көпірден пәске түсіруге толық әрекет жасадым. Ол әр полиция қызметкерінің міндеті. Мен болмаған жағдайда да басқа бір полиция қызметкері болған жағдайда дәл осында әрекет жасайды деп ойлаймын мен өзім. Оқиғадан кейін аздап қан қысымы көтеріліп, ауруханаға түскен әйелдің жағдайы жақсы, өз отбасының қасында. Түркістан қалалық полиция басқармасының қызметкерлері мен психологтар қажетті көмек көрсетіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Қазіргі таңда әйелдің мұндай жағдайға баруына не себеп болғаны анықталып жатыр екен. Қалай болғанда да аздаған қиыншылыққа төзе алмай, өз-өзіне қол жұмсау әбестік, дейді тәртіп сақшылары. Түркістан қаласынан Ернұр Бөбеев, Нұрғожа Мамилов, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.